Достар, 1996 жыл, қыс мезгілі. Сағыз ауылы Бесеніп Талғаттың үйі. Болында шеш, не үйден шықпайсыңдар? Айттым ғой, сендерге қар тазала дедім, маған үйде киізді шығар дедім қарға. Ой, не айтар емес, әке. Анадан қалмасаң, ұзаққа самдарсаң, күн жағалай ұшқандар. Айттым ғой, қарға жай деп қалым бәрін. Не айтар емес, үйде қарға, Сега ойнап өтеді қой, күшті болып. Не ойнап отырып? Сега. Күшті ана, Mortal Kombat дейтін ойын бар ішінде, джойстикте дыны басып жіберіп қаласың ба, Лукен дейтін бар. Қаяқтың сегасы, мен сендерге айттым ғой, ауланың қарын ашыңдар деп. Ой, қойшы әке, ауланың қарын құдыққа дейін ашып қойдық қой, адам жүрінші жарамайын ба, болды емес пе? Осы сендерге қар ашытсам, не құдыққа дейін ашып қойсыңдар тек? Ой, қойшы әке, ертең бәрі еріп кетпей ма анау дейтін. Далаға шығарып қойдың, ішке тұрып бәрі еріп кететін бар. Онда бетіндер ағаштан қайық жасап қойдыңдар. Ой, қойшы, неге ол неге? Ертең еріп кетсе айтты, аулада қайықпен жүреміз ғой. Қайда алдың мынаны? Қой кекейден алғансың ғой. Жиырма қыздар бір сырымыз бір арманым. Қыздар сұлу неліктен біле алмадым. Әке мына қара. Мына жерге сап-сары қар жауыпты ғой. Еші жүрек болып тұр. Кет бар жұмыстарын жасаңдар. Зиынның капотын алыңдар. Көршіден зиынның капотын алыңдар, бүкір қар шығарыңдар. Әке, шаруа болып тұр. Мұнан тіл шығайын деп тұр. Жапшы өзіңді, не шаруа? Қыз алып келдім, үйленем. Қалай үйленем, біз дейтін. Кілең ағаларын сұраған жоқ болса, мұнаяқта қайдағы үйленем. Бірінші ағалары үйлену керек, бірінші. Еші біздің жасымыз келіп бір қара. Көке, сен жасың келіп, күтіп, сен келмегесі арғай бас. Уже төрт қатын алатын уақыттарың болды ғой. Сен 45-тесің, анау 43-те. Мынау қырыққа толды, анау күніге ше мүшел жас 37-ке толды. Әлгіде үйде сең ойнап жүрсіңдер. Сосын домен емес, ал Лукен сынып асып тұрып жіберіп қалсаң тебеді. Дынып асып тұрып жіберіп қалсаң жекіс жер тұрады. Мопсай өтпен талдырып тұрсың ба бәріңді? Закин, жалпы енді екеуі сүйіп қосылдыңдар ма? Иә. Бәсе елінде жалып кетті ғой. Жалпы енді білмеймін, мына қалай сындыр болып үшін? Сынбайтын қыз жоқ, сындыра алмайтын жігіт бар. Mortal Kombat-тың ішінде ішіндері бар, кет! Мына қазір қуғыншы келеді, қонаққа сөйлеуіміз керек бар. Қоя біліңдер, екеуің бар ол. Жалпы танысайық енді. Қызым, атың кім? Жалғас. Баланың атын кетпей. Не үшін Жалғас? Маған дейін жеті қыз болған ғой, менен кейін бала болсын деп Жалғас деп қойған. Дұрыс қой, біздің үйде кілең бала болсын, мана ары қыз болсын деп ақкөміс деп қойған мына атын. Жалпы енді саған мынау алып қашар кезде бір қорқытып, үркітіп, бір қинап алып кеткен жоқ па? Жоқ. Мынау қай жеріне қызығу үшін бір түр десең, түр жоқ мынада. Бір бай десең, алып баратқан байлығы жоқ, қай жеріне қызығу үшін? Қазір қаланың балдары бәрі алдайды, бұның бір адалдық қасиеті бар. Қасиет шығар, бәсе басқа тым жоқ қой мынада. Сол айтамын да, қасиеттен басқа зиятқа қызығады маған адам қызығын білейін. Адалдық қасиеті кезге адам ғой, бере бермейді ғой. Кет! Мен балам емессің, әй! Мен балам емессің! Адам! Адалдық қасиет деп қойды адам. Не анау аяңа не? Қуасың ба сен костюм-шалбарыңмен адидас киіп алған не? Ауыл десе өзі кетеді, кәдімгі натуре ауылсың бар ғой. Сықпайын ба кәдімгідей? Есіңде отырсың костюм-шалбармен кәдімгі адидас дейтін нәски кимейді спортивный.
бар шешең ана келінді таныстыр, сосын өзің тездет жоқ қойсаймыз бұл жерде. А қой қайда, қойды алып келдіңдерші бері. Алып біле, байқа. Ей, теппе қойды. Теппе, ұрма, XX AZ беда. Тұрат, бекай, бар ғой. Сега мен жаңынан салам бар ғой, сенің бар ғой. Неге секіріп жүрсің үстіне? Зато жақсы кешке мантыға бірден парыш болады. На, сойындар, ей, үлкен сен ғой. Сойында, бәйтөбет сен ғой, сой. Қой, мен соймаймын мынаны дейді. Неге? Мен қой жылы туылған, болмайды маған. Ей, сен соясың ба? Мен ана қылшық қылып білдіріп кәм осымыз қолына. Сен ба соят? Мен солақаймын, соя. Күлің, не сой шен сен? Мен соя алмайым. Неге? Мен қасапшы Нұрболат қайтып қойдың ғой, келіп соят сол. А, соя ма ол? Бауызып тұрып соят. Жәтті, қарларыңды ашымайсыңдар ма, шарбақтың кіші қарқар болатыр ғой. Қарашымайсыңдар ма? Үйіңде 5 бала бар, біреуі қарашымай ма? Не мынау? Мына аяқтың бір қарқар. Осы әңгімесі көп бар ғой. 39. 41. 42. Сон. Е, жақтарыңды ашып кем. Ассалаумағалейкум мағалейкім деп айтсаңдаршы. Уағалейкум ассалам деп айтайық. Өсе деймін бе? Балдарына тірі бермейсің. Құрсын, үйреніп қалған ғой. Көрші, былай, тездетіп қуғыншы келеді. Намалды сойып беші тездетіп. Балам үйленейін деп отыр, аяқ асты әйел әкеліп қойды. Қой, әкеліп тұр ма? О, қайрек кешесі. Бауыздан тұр, сойып берсең бол. Дайын тұр тексің, как раз. Бауыздалып тек, сойсаңыз бол осы. Бәрі, нормал, ішіне керек емес қой. Тазик керек қой. Тазик алып тұрмай. Тездетші, бош. Аққа пышағым сақ көтерді ма? Пышақ, бәрін. Тазик, әкел. Шампун қойды. Шампун бар. Давай. Болды да? Орамал қайды, орамал қайды. Жуын алып сой керек та, мал сой қасында. Таза отырып сой керек. Орамал. Кешке бір баратын жерлерім бар. Ей. Жата мен, тұрып сен кәр. Балдарың қызық осы сенің бар осы. Тездетші. Стоп. Мен өзім айтып тұрмын да, үрі. Сой алмайды қасын ол. Іріш. Тілдейді. Ол не алған адамсың? Не істеп жүрмін? Сой, үрі. Қасын, ашы, өзі келіп бата қуғыншылар. Өп үлкен болдыр, тіп, міне, бір қара. Қара қалай сойады, міне. О, қайыр екен. Жігінен ашасын бірінші. Қуасымаң ау, жейтін ғо? А, жейтін бе, ау? Жима қыздар бір сырымыз бір арманым. Қыздар соңын елік жетін біл алмам. Сұшақ қалып тұр, мұнажерін ал. Шемір-шегін алып тұр, мұны қараңдар, әй. Қараңдар, әй, байты өттер. Мұнажерін шемір-шегін аласын, мұны? Ал қайсың қатының әдемі болсын? Мен жабысы. Мынау қазір жабысса, қатындарың әдемі болады деген сөз жабысы қалады. Үлкен. Сегі ме? Үлкен, давай. Сегі ме? Кеттік ал, көрейік. Қара, әдемі болады. Қатты лақтыш, қатты лақтыш, аға, қатты жабысы қалады. Кіммен жүр отсың сен өз қызың бар ма? Бар, күшті лақтыш. Көрей. Құрақ жер еш, құрақ жер. Кімнің қызымен жүріп өтсіз? Жабыспай отыр мына қыз. Тарпай тана қыз. Жабыстыра алмайсың да, просто. Сөйтіп бірдеңе қылмасаң, енді өздерің келген бе? Шекарын түсір. Намысшын? Шекарын түсір? Не істемішсің? Сапсауымын ғой.
Жоқ, сол тұм, тұма келіп, үлгірмей қалдық қосып сен. Жоқ, сен не істер жоғанды білесің бе? А? Не істер? Мұна көршінің баласы қатына келіп ат, сон мазор бер деп шақырып тұрды. Осы ема қыз алып келіп атқан? Е? Сені қыз алып келіп атыр. Ал, өзіңе қойған малды өзің сойып же онда өзің. Қалай, кім біздің қыз қалай? Осында келіп отыр мыналар дейді маған келіп отыр. Мен қызым. Сені қызың алып келіп отыр осында. Беш, өзім сойып тұрмын да қатса. Өзім. Енді қайда, қыз қайда? Оны өзім жейтінді білгенде аяқ тықпай соятын едім жаңа. Енді құрсын, оны енді мынандай жатты, мынандай қылып үлкен қылып шығарсын. Сенің қызың? Құдайға шүкір, өзіміз танитын адамға кетіп отыр, бәрібір үйде жатқан қызы ғой, жетеуі жатыр ғой әлі. Оны не Құдайдан қызғанасың ба, кімнен қызғанасың? Жібермейсің бе, ол түбі кететін қыз, не заттан ұстайсың ол? Бәрібір ұзатпаймыз оны. Әйтеуір Құдайға шүкір, өзіміздің танитын ауылдың балдарына таныс адамға шығып отыр. Ол не паника болды десің? Сойып. Малды өзім сойып отырмын. Бақыт осы, қай бала алып отқан? Балам, айналайын, балам бақытты ол. Батамды бердім қайна таң ретінде. Ал енді мына қызым жылатпа. Папа, сіздің қызыңыздың көз жасы мына менің мойнымда. Көрермен, ойынның соңында айтатыным, жалпы негізі осы ойынға суперкубокқа неше түрлі бір үй тапсырмалар дайындап алып келгіміз келген. Жаңа бағытта эксперимент жасап, кішкене басқа заманауи болсын бір басқа форматта әкелгіміз келген, бір шоу жасағымыз келген басқаша. Бірақ та енді осы қалаға келген сайын, осы қалада көреміз, көршінің көршімен араласпай кейбір заттары бір түсініспеушілік болып жатқандар. Астанада, Нұрсұлтан қаласында кейбір көршілер бір-бірімен шынымен керек танымайды бір-бірін. Ол осындай бір өмірдің бір кішкентай бір түсініспеушіліктерін осындай ауылдың бір кішкентай көрінісімен көрсеткіміз келді. Өйткені ауылдан шыққан команда болғаннан кейін ауылдың есін шығарғымыз келген қымбатты қонақтар. Рахмет. Бәріміз қалада тұрып, қалаша ойлап, мына жеріміз қала болғанымен, мына жеріміз бәрімізге ауыл. Сағыз ұрамасы. Рахмет.